Павлодардың Ертіс футбол командасын Тарома Рютли жаттықтыратын болды. Эстонияның футбол тарихында ең табысты бапкер саналатын Тарма Рютлиге Павлодардың клубын басқару жөндегі ұсыныс Қазақстан чемпионатына бір аптаға қалғанда түскен. Белгі маусымда биік мақсатты діттеп отырған команданың құрамы жартылай жаңарыпты. Легонерлер қатарында чех футболшысы Якуб Хлебоун, черногориялық ойыншылар Миадрак Джудович пен Игор Бузаровичтер бар. Сондай-ақ Павлодарға жергілікті жанкүйерлердің сүйікті ойыншысы Глеб Мальцев қайта оралды. Ал Тимур Байжанов, Григорий Сартаков және Александр Андреев жергілікті футбол мектебінің түлектері. Чемпионат мықты болады деп ойлаймын. И сезон өте қиын болады деп ойлаймын біз үшін. Потому что бәрі Иртыш командаға өте қатты настроймен ойынға шығады. И әрине осы сезон біз өзімізді жақсы жағынан көрсетуге тырысамыз.